Казахстан, Казахстан win. Good. Ойын тек жеңіс болсын. Алға Қазақстан. Сәлем, достар! Сіздермен Пари Матч Қазақстан YouTube каналының жүргізушісі Әлімжан Тасболатұлы. Е, достар, біз Астанадамыз және менің артымда тұрған Астана Арена. Біз мұнда 2024 жылы Германия елінде өтетін Европа чемпионатының іріктеу кезеңінің алғашқы ойынына келдік. Бүгін Қазақстан мен Словения матчын тамашалайтын боламыз. Біз бұл матчта бірнеше сұрақтардың жауабын іздейтін боламыз. Алғашқысы, Ян Облық қорғаған қақпаны біздің ойыншылар дәл көздей алады ма? Бенджамин Шешконы біздің қорғаушылар тас қамалға алады ма? Және де Батыс Европадан келген қонақтарымыз Астананың ызғарына және Астана Аренаның ішіндегі біздің ұлттық құраманың жанкүйерлерінің ыстық қолдауына төзіп бере алады ма? Оның барлығын бірер сәттен кейін көретін боламыз. Ал қазір болса, ұлттық құрама жанкүйерлерімен сөйлесіп, олардың алдағы ойын туралы ойларын білетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Я, достар, біз матчымыздың алдында жанкүйерлермен сөйлесіп көрейін дедік. Біздің алғашқы жанкүйеріміз. Есім кім болады, брат? Батырбек болады. Батырбек, yeah. Батырбек, саған бірнеше сұрақтар қоя кетсек, жалпы ұлттық құрамадан бүгін қандай ойын күтесің? Ұлттық құрамадан тек жеңіс күтем. Біз ұлттар лигасында жақсы ойын көрсетті. Но оны ұмыту керек. Бұл басқа уже Еуропа іріктеу кезеңі болған соң. Ұмыту керек өткен результаттарды жаңа қарай уже. Құрпан жеңу керек. Толықтай сенімен келісем. Словения құрамасына кімді атап өтер едің ерекше? Ян Облак. Енді саған бір сұрақ, егер де дұрыс жауап берсең, біздің Пари Матч каналының атынан саған кішігірім сыйлығымыз бар. Жалпы ұлттық құрама сапында ең көп ойын өткізген ойыншының кім екенін білесің ба? Соны айтып берсең бізге. Ең көп ойын өткізген ба? Иә. Самат Смахов. Дұрыс, иә, бұл дұрыс жауап. Иә, екінші сұрағымыз бар, осыған жауап берсең, сыйлығымызды береміз. Ұлттық құрамада ең көп гол соққан ойыншы кім? Қазір тренер ғой. Руслан Балтиев, дұрыс. Біз құттықтаймыз сені. Саған біздің каналымыздың атымыздан, біздің компаниямыздың атымыздан сыйлығымыз бар. Алла ғой, киіп жүр, достарың айтып жүр. Тек қана жеңіс болсын. Жеңісті күндерде жүздескенше. Рахмет көп-көп. Жақсы. Достар, біз әрі қарай жалғастырамыз. Алға Қазақстан, біз жеңеміз. Е, достар, біз аренаның ішіндеміз, біздің кезекті ұлттық құрамамыздың жанкүйерінен кішігірім сұхбат жүргіземіз. Жалпы бүгінгі ойында не күтесің? Жеңіс күтемін, әрине. Біздің Қазақстан қазір өте жақсы деңгейде келе жатыр. Победная серия, просто соңғы ойын Әзербайжанмен болмай қалды. Это была нерешающая игра. Жеңіс күтеміз енді, Алла қаласа, осы ораза айында бірінші күнде сыйлық болып келсін, Алла тағала берсін бізге жеңісті. Иә, рахмет көп-көп. Жалпы Словения құрамасына кімдерді білесің, қай ойыншыларды танисың және кімді атап өтер едің? Шынымды айтсам, тек қақпашын танимын, Ян Облак. Атлетиканың қақпашысы, өте мықты қақпашы. Бірақ біздің Қазақстан игроктары оны тесіп тасайды деп ойдамын. Иә, әбден күтеміз және біздің жігіттер оны әбден жасайды деген ойдамыз. Иә, олай болса ұлттық құрама туралы бірек сұрақ қойып жіберейін саған. Егер де дұрыс жауап берсең, біздің каналымыздың атынан кішігірім сыйлығымыз бар, иә. Бірінші сұрақ, Қазақстан ұлттық құрамасына ең көп ойын өткізген ойыншы кім деп ойлайсың? Әрине біздің батыстың жігіті өзі Самат Смаков, Ақтөбенің легендасы, Қазақстан құрамасының легендасы.
өзімде батыстықпын, сол үшін қолдаймын Саматты. Иә, бірақ енді Самат Смак батыстық емес, ол кісі семейдікі, бірақ енді батыстық болып кеткенде ше. Иә, дұрыс, дұрыс. Яғни Ақтөбенің жанкүйерлері ол кісіні өзінің жерлесінде көреді. Дұрыс, иә, бұл дұрыс жауап. Екінші сұрағымызды қоятын болсақ, ұлттық құрамада ең көп гол соққан ойыншы, яғни ең үздік бомбардир дейді ғой. Ол кім? Руслан Балтиев. Дұрыс, иә. 12 гол соқты. Иә, 12 гол соққан, иә. Олай болса, рахмет. Екі сұрағымызға дұрыс жауап бердік. Біздің каналымыздың атынан кішігірім сыйлық саған. Сыйлығың құтты болсын. Және бүгінгі ойыннан не күтесің? Және де біздің жанкүйерлерімізге айтар қандай тілегің бар? Бүгінгі ойыннан жеңіс күтемін. Әрине, жанкүйерлерім бәріне сәттілік тілеймін. Ойыншыларға бәріне сәттілік тілеймін. Бүгінгі ойын тек жеңіс болсын. Алға Қазақстан. Алға Қазақстан. Тек қана жеңіс күтеміз бүгін. Я, достар, біздің ұлттық құрамаға тек қана ерлер ғана емес, және де біздің нәзік жандыларымыз да жанкүйер болады. Соның біреуі, біз Астана аренада жолықтырып қалдық. Сізге сұрақ, жалпы ұлттық құрамадан не күтесіз бүгінгі күннен, қандай ойын күтесіз? Әрине, жеңіс басты. Одан қызғынды ойын болса, және бізді қуантарлықтай соңында жеңіс болу керек. Иә, әрине, біз бүгін жеңіс күтеміз, және тағы бір сізге сұрақ, ұлттық құрамадан жалпы қай ойыншы сізге ұнайды? Кімді ерекше атап өтер едіңіз? Кімге жанкүйерсіз дегендей? Маған негізі ұлттық құраманың барлық ойыншылары ұнайды. Енді оның ішінде атап айтсаңыз, әрине Абат Айымбетов. Өйткені мен өзім Әзербайжанмен болған ойыннан бастап қалмай көріп келе жатырмын, алаңға келіп. Сол кезде енді Абат Айымбетов гол салды, бұрыннан көріп жүрмін. Сәттілік барлығына. Иә, рахмет. Және де біз барлық қазақ жанкүйерлерін шақырамыз осы біздің нәзік жанды аруымыздан жаңа премьер алсын дейді ғой. Ұлттық құраманың ойына келіңіздер, міндетті түрде келіңіздер, жанкүйер болыңыздар. Және де енді біз ары қарай біздің каналымыздың атынан кішігірім сыйлығымыз бар. Сізге бір сұрақ қоямыз, соған жауап берсеңіз сыйлығымызды алатын боласыз. Жарайды ма? Олай болса, ұлттық құрама сапында ең көп ойын өткізген ойыншы кім деп ойлайсыз? Өзім ол кезде болмағам, естуімше осы кезде Елімайда бапкер болып жүрген Самат Смақов. Иә, дұрыс, бұл әбден дұрыс жауап, Самат Смақов. Және де келесі сұрағымыз, ұлттық құрама сапында ең көп гол соққан ойыншы кім деп ойлайсыз? Бақтияр Зәйнуллин жақып тұр, бірақ көп гол соққан Руслан Балтиев. Дұрыс, әрине, бұл біз дұрыс жауап, Руслан Балтиев 12 гол соққан. Бақтияр Зәйнуллинде бүгінгі таңға шейін 10 гол, бірақ біз үміттенеміз, Бақтияр Зәйнуллин бүгін ұлттық құраманың ең үздік бомбардир, яғни шабуылшысы болады деп. Иә, 3 гол соғады деп үміттенеміз. Олай болса, біздің каналымыздың атымыздан кішігірім сізге сыйлық, сыйлығыңызды қабыл алыңыз. Ұлттық құрамаға жанкүйер болыңыздар, және соңында жеңіс күтеміз міндетті түрде. Алға Қазақстан! Достар, өздеріңіз көріп тұрғандай, біздің ұлттық құрамаға жанкүйерлер тек қана Қазақстан жерінен емес, көршілес Қытай еліміздің өкілдері келіп, ұлттық құрамаға бүгін жанкүйер болып жатыр. Окей, I have one question. What is your prediction in this game? Kazakhstan. Kazakhstan win. Oh, good, good, good. Okay, second question. Who is your favorite team in our team? Alim. Alim. Alim? Yeah. Yeah, okay, Alim, but why? Why Alim? Because have strong muscle and good defender. Okay. Yeah. Okay. Okay. Thank you. Thank so you. So strong. Yeah. And we have a little gift for you. Yeah. It's thank special you. For you for thank our you, channel. You. Yeah. Okay. Thank you. Thank you, man. Yeah. Thank you. Я достаю Португалии был чемпионат Европы день официальный договор от компании Стан. Я без тебя каждый раз шпил да. Вот что при нем будем присутствовать. Доктор Чех она Казахстан он промазал мой старый тип пинды. Ворота как крепкие на месте. Сатлик жигер мужики. Рахмет. Я, достар, көріп тұрғандарыңыздай, қақпа артындағы жанкүйерлер бір-бірін ойын алдында қыздырып жатыр. Бір жағы вперед Қазақстан десе, екінші жағы алға Қазақстан деп. Ойынның басталуына 10 минуттай қалды. Жанкүйерлер дайын, алаң дайын, тек қана ойыннан жақсы ойын күтетін боламыз. Алға Қазақстан, тек қана жеңіс. Я, достар, ұлттық құрамамыз
алаңға шығуда. Өзіңіз көріп тұрсыздар. Стадион толы, лық емес. Бірақ қолдауларын көрсетуге дайын. Олай болса, ұлттық құрамамызға тек қана жеңіс, тек қана алға дейміз жігіттер. Өзіңіз көріп тұрғандағыдай. Стадион дайын, тек қана жақсы нәтиже тілейміз. Қазір ұлттық құрама капитаны Асхат Тағыберген мен Словения құрамасының капитаны Ян Облак екеуі шешіп жатыр. Кім допталады, кім қақпан алады дегендей. Ультрастарына бара жатырмыз. Қазір солармен бірге ұлттық құрамамызға жанкүйер болатын боламыз. Алғашқы минуттарынан бастап прессингте ойнап жатыр, жоғары прессингте словениялықтарға қатты адымын аштырмай ойнап жатыр. Қазіргі ойын өте жақсы. Thank you.
Иә, ойынымыздың 19 минуты өтті. Қазірге ойын теңдей. Словения құрамасына да, Қазақстан құрамасына да мүмкіндіктер болып жатыр, бірақ екі команда бірін-бірін аңдайтын тактика таңдап алған сияқты, әлі көріп жатыр бір-бірлерінің осал тұстарын, мақта тұстарын дегендей. Әрі қарай көреміз, бірақ енді осы біз Қазақстан құрамасынан тек қана жеңіс күтеміз. Себебі мынандай жанкүйер, біз тек қана жеңіске жету керекпіз. My first question, what's your name? My name is Omar. Omar, okay. What is your predictions for this game? 3-0, Kazakhstan. 3-0, oh, good. Do you know our player, who's your favorite player? Samarodov, the guy who just scored, yeah. Just scored, yeah, okay, yeah. Do you know where is his player? I think it's Aktobe. Aktobe, yes, very good. Okay, thank you. Что там произошло? Слушай, мы свалили против него. Я достал корт команды Вензай. Принчитаем за Аргарей Жалгасматом. Казахстан от Крамаса Женгуде. Уйти. Синим дивизни воин гурсет уйди. Словения автор минимум воин ше лиде без на Казахстан от Крамаса Минзин бежат концерта. Ramazan Oran'sı da kartı.
жақсы тәртіп бұзып сарғыға салып жатыр. Өте жақсы шабуылды қақпелінен шабуыл отқан үшін сарғағасын алып жатыр. Достар, бірінші тайм аяқталды, есеп әлі де 1-0. Максим Самородов гол соқты. Көріп тұрғандарыңыздай, атмосфера өте керемет. Ұлттық құрама ойыншылары да бүкіл жан тәнін салып ойынын көрсетіп жатыр. Қорғаныстағы Шацкий, бүкіл біздің қорғаушыларымыз өте керемет ойынын көрсетуде. Менің ойымша, екінші таймды, екінші бөлікті әрі қарай осылай жалғастыратын болсақ, жеңіс міндетті түрде біздің қалтамызда деген ойда. Егер де бұлай әрі қарай ойынын жалғастыра беретін болсақ, Еуропаның кез келген командасы қазақ жерінде жеңіспен кетеді деген ойға менің сомнением бар. Я достар, үзілісте тағы да бір ұлттық құрамамыздың жанкүйерімен шерім сұхбат жүргізіп, ойын білейін деп жатырмыз. Енді аға, бірінші тайм аяқталды, есеп 1-0. Ойын қалай сізге ұнап жатыр ма? Ұлттық құрамадан екінші таймда жалпы бірінші тайм туралы не айтасыз? Екінші таймды не күтесіз және бірінші тайм туралы не айтасыз? Енді негізі жалпы бүгінгі матч өте жақсы болып өтіп жатыр. Шынымды айтсам, бұндай бірінші таймның осылай аяқталуымен біз шынымды айтсақ, қатты онша сенбегенбіз. Күтпеген едіңіз? Yeah, күткен жоқпыз. Бірақ негізі бүгін бірінші күн ораза уақытына осындайға үміттіміз ақталып жатыр. Ақталып жатыр негізі жақсы болып. Екінші таймда енді осылай жақсылап ойында бітірсек, бүгінгі бірінші матчтарымыз жақсы өтетін сияқты. Үші бай қалтада дейсіз ғой? Иә, үші бай қалтада. Сен аға сізге бір сұрақ, жалпы ұлттық құраманың сапында ең көп гол соққан ойыншы кім? Руслан Балтаев. Руслан Балтиев дегіз. А, Балтиев. Yeah, Руслан Балтиев дұрыс. Олай болсаға, біздің каналымыздың атымыздан сізге кішігірім сыйлық. Сізге кішігірім сыйлық. Біздің каналымызды қараңыз, тіркеліңіз және де ұлттық құрамаға жанкүйер болайық. Көрермендерімізге не айтасыз? Алға Қазақстан. Алға Қазақстан барлықтарыңыз. Алға Қазақстан, Қазақстан ұлттық құрамасына жанкүйер болыңыз. Достар, өкінішке орай екінші таймның басында Словения құрамасының ойыншысы Брикалы гол соғып кетті. Бұл Кек Мырзаның екінші таймға өз жігіттерін қайрап жібергені ме, әлде біздің жігіттердің екінші таймға кіре алмай қалғаны ма, оны алдағы уақытта көретін боламыз. Бірақ біз ұлттық құрамына қолдаудан еш қайтпаймыз. Жігіттеріміз бүгін жеңісті алады деген сенімдеміз. Thank you.
Я достал Словения команда с Екатериной Штаймен Басында Бердин. Гол соғып кетті. Бұл жерде біздің жігіттер екінші таймда өтпей алмай қалды ма? Әлде Словения құрамасының бас бапкері Кек Мырза өздерінің жігіттерін жақсылап қайрап жіберді ма? Ары қарай матчты жалғастырып көретін боламыз. Есеп әзірге 1-1 өкінішке орай. Бауыржан Исламхан мен Асқат Тағыбергеннің сиясысы өзінің ойын жүргізіп жатыр. Асқат Тағыбергеннің соқысы өкінішке орай ескертіп жатыр. Жігіттер алға, жігіттер алға. Жігіттер шабуылға шығып, қорғанысты ұмытып кеткен сияқты. Өкінішке орай есеп 2-1. Thank you.
ойынның соңында славяниялықтар ашық түрде уақыт өткізіп жатыр. Ян Облак топты салып алады. 2 сағат жүреді дегенде ойыншылары құлап енді білмеймін енді. Бұл да бір футболдың тактикасы ғой, бірақ футбол ойнау керек қой. Достар, өкінішке орай, бүгінгі Қазақстан ұлттық құрамасының ойыны біз үшін сәтсіз болды. Ұтылып қалдық 2-1, бірақ ойынды қарасақ, ойын өте жақсы. Жігіттердің әлі де сол бір команда екен, сол Лига нациядағы болған жайттарды, ол жайдан жай емес екенін көрсетуде. Біз не дейміз, әрі қарай ұлттық құраманы қолдаудан шаршамаймыз. Келесі ойын 26-сында Даниямен, біз осы матчта боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Назарларыңыз үшін рахмет. Сіздермен Астанадан жұмыс жасаған Париматч Қазақстан YouTube каналының жүргізушісі мен Әлімжан Тасболатұлы. Сау саламатта болыңыздар.